Отан алдындағы борышымды өтеп, тегін оқа. Осы мүмкіндікті пайдаланған 180 азамат жоғарғы оқу орнына қабылданған. Қорғаныс министрлігі ақсыз оқыту бойынша 70 мекемемен келісім жасасқан. Бұл шаралар жастардың қызығушылығын оятып, армияның беделін арттыру үшін қолға алынған. Қазір елде күзгі әскерге шақырту басталды. Аудандық және қалалық комиссиялар 28 желтоқсанға дейін жұмыс істейді. Сондай-ақ әскерге алынғандарда несие мерзімін өтеу шегеріледі. Бүгінгі таңда мерзімді қызмет әскери қызметшілеріне кредиттік демалыстар ұсыну бойынша үш шаралар іске асырылады. Атап айтқанда, бүгінгі таңда 8800 қарыздар мен микрокредиттер бойынша 5000-нан аса әскери қызметшілердің 1,4 миллиард теңге сомасында төлемдері кейінге қалдырылды.